Mal şarvaşlığımen aynalsamın degenderge bugünkü taŋda hükümet janjaqtı koldau körsetip otır. Mäselen, buyıldan elimizde sıbağa bağdarlamasından bölek koy şarvaşlığın koldaytın altın asık jäne jılkının sanın artıruğa bağıtalgan kulan bağdarlamaları jüzege asırla bastadı. Soñğı iki jaña jomba soltısı kazakstandık azamattardıñ köñilinen şıguda. Әлпеш Оразалинова осыдан 15 жыл бұрын Қазақстанға Түмен облысынан қоныс аударған. Жеке кәсіпкер биыл сыбаға бағдарламасына қатысып, аграрлық несие корпорациясынан 9,5 миллион теңге несие рәсімдеген. Бұл қаражатқа Қазақтың 45 ақбас сиырын сатып алыпты. Өңір тұрғыны жыл соңына дейін мал басын 100-ге жеткізуді жоспарлап отыр. Ірі қаралардың барлығы етті бағыттағы мал. Оларды тамыз айында Қызылжар ауданындағы шаруа қожалықтарының бірінен сатып алдым. Қазір міне малдарым жайылымда жүр. Оларға арнап жеке қаражатыма ғимарат тұрғызып жатырмын. Қысқа жем азық дайындап қойдым. Бір қуантарлығы мемлекет берген несиені 10 жыл ішінде қайтарамын. Шілде айының соңынан елімізде құлан бағдарламасы да жүзеге асырыла бастады. Жылқы шаруашылығын дамытуға арналған жобаның іске қосылғанына аз ғана уақыт өтсе де қамбар ата төлдерін ұстауға ынталы шаруалар күн санап артып келеді. Айта кету керек, бұл бағдарлама бойынша берілетін несиенің ставкасы 14%, оның жартысын мемлекет төлейді. Аграрлық несие корпорациясындағылар бүгінде облыста 5 азаматтың өтінішін қабылдаған. Население сейчас идет больше тенденция. Қазір ауыл азаматтарының басым бөлігі құлан бағдарламасына қызығушылық танытып жатыр. Мәселен, шілде айынан бастау алған жобаға бюджеттен 105 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Небәрі 2 айдың ішінде 24 өтініш келіп түсті. Кәсіпкерлердің басым бөлігі Ғабит Мүсірепов, Айыртау және Мағжан Жұмабаев аудандарының тұрғындары. Ал асыл тұқымды қой санын арттыруға арналған алтын асық бағдарламасына Ақжар, Тайынша және Шалақын аудандарының азаматтары белсенді қатысуда. Бұл алтын асық у нас аталған бағдарлама бойынша биыл өңірде 6000-ға жуық қой сатып алу мақсаты тұр. Ол үшін 125 миллион теңге қарастырылды. Қазір бұл бағытта облыс бойынша бізге 24 азаматтан өтініш түсті. Мал шаруашылығын дамыту ұлттық жоба. Оны іске асыру елімізде кешенді түрде жүргізілетін болады. Самат Қайырденұлы, Михаил Казначеев, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.